Шапшаң жүгіріп шығу жарысы. Скайранинг Шымкентке де келіп жетті. Шынын айтсақ, алғашында таныс емес ағылшын сөзі нені аңғартатын түсіне алмай, сан саққа жорыған едік. Шақыру қағазында жазылған биіктікке жүгіру деген анықтама да мәселенің мәнісін аша қоймаған. Сондықтан шараны өз көзімізбен көру үшін Сайрам-Өгем ұлттық табиғи паркінде орналасқан шатқалға арнайы аттандық. Осы жерде қонақтарды қарсы алып, орналастырып жүрген ұйымдастырушылардың бірімен сөйлестім. Идея это идет у нас с Алматы, у нас там Республиканская Федерация скайранинга и трейл-раннинга открыта. Вот здесь мы открыли филиал по нашей области. И увидев, как это популярно вообще во всем мире, в Алмате, как народ стал заниматься этим, мы решили тоже проводить здесь у нас, на юге Казахстана. Скайранинг біздіңше айтқанда арнай дайындалмаған, жолдары жасалынбаған, тау шатқалдармен бейікке қарай жүгіру екен. Яғни бұрын табиғатты тауды сүйетіндер өз беттерімен жүгіретін болса, енді скайранингпен айналысып жүрмін деп жұмбақтап айтуына бола. У нас уже четвертое соревнование, вот, и с каждым разом участников становится все больше. Вот в этот раз около 60 человек приняли участие. Здесь есть спортсмены, легкоатлеты, вот, представители сборной Казахстана по триатлону. Поэтому с каждым разом как бы наоборот набираются и людей все больше становится. Тауға жүгірудің өз ережесі бар. Марафонда 20-30 шақырымды бағындырса, тікшіңді бағындыруда 1000 метр биіктікке және 5 шақырымға дейін ұзындыққа бағытылады. Ол үшін әрине дайындық қажет. Арнайы құрал саймандармен де жабдықталып алғаныңыз жөн. Значит, основное. В любом ходе, неважно, с палками, без палок, у нас должен быть агрессивный, хороший шаг. Коротеньких шагов не должно быть. Должен быть хороший шаг с постановкой на всю стопу. Конечно, если уклон очень крутой, на всю стопу невозможно поставить, но все равно чаще всего у нас такой уклон, что мы загружаем полностью ногу. Шымкенттіктер де қажетті құрал сайманмен жабдықталып, Сайрам-Өгем ұлттық табиғи паркіне жиналып отыр. Мақсат жалғыз, биіктігі 1000 метрді құрайтын 3 шақырымдық жолды бағындыру. 60 қатысушының арасында 70-ке таяп қалғаны қария мен оннан енді асқан жеткіншек те бар. Барлығы тіркеуден өтіп, арнайы номер алуда. Ереже солай. 4371 немесе 4371 бүгінгі скайранинг жарысында маған бұйырған номер осы болып тұр. Енді 3 шақырым жолды бағындыра аламын ба, жоқ па оны уақыт көрсетеді. Дәл қазір осымен бірнеше рет осындай жарыстарға қатысып жүрген азаматтардан сұрап білсек. Сіз жиі қатысасыз ба? Иә, ешқандай жарыстан қалмаймыз. Қайсысы болады, соған қатысамыз. Қазір 3 шақырым жол жүріп өту керек деп отыр. Қаншалықты қиын жол? Қиын ба негізі? Қиындық болғанда таудың беткейі болған екен, етегі болған екен қиындау болады. Былай есептегенде, тігіне есептесек, где-то 7-8 километр шығады. 7-8 шақырым жолды. Мен жүріп өте аламын ба? Қалай ойлайсыз? Не қажет ол үшін? Өзіңізге байланысты, өзіңізге сенсеңіз болды тек. Да? Қыздар жиі жүре ма негізінде? Асықпай, жай темппен шығасыз, асықпай. Дайынбыз төрешінің белгісі жарыс басталды. Қиын емес көрінгенімен жоғарылаған сайын скайранингке қатысу үшін арнайы дайындық қажеттігін бірден ақ түсінесің. Соңғы болып келе жатырмын дегенмен бұл жерде жүгіріп ай тұрсын, жаяу жүрдің өзі қиын сияқты. Ең бастысы белгіленген жерге жету. Дер кезінде ме, дер кезінде емес пе,
ең басы жарақатсыз жету. Кеттім. Сәттілік. Мы идем уже 21 минуту. Это мало или много? Ну, для начала хватает. Еще, наверное, идти час-полтора, может быть. А, да. С детьми идете? Ну, с детьми, ну, мы не первый раз идем уже. С детьми идем второй раз. Да. Ну, ничего, нормально. Чем хорош Скайранинг? Тем, что это занятие спортом в экологически чистой обстановке в наших красивых горах. Таулы жол тасты келетіні бар. Алайда биіктігі 3300 метрді құрайтын сарайғыр шыңына көтерілу үшін жасыл желектермен өтуге тура келеді. Аяғын сырғанап, жүруін қиындайды. Дәл қазір бір жарым шақырым жолды жүріп өттік. Өзгелерден әлде қайда қалып қойдым. Осы жерде оларды күтіп. Ары қарай жүруге салам. Мың метрлік биіктікті бағындырудан бас тартып, жолдан қайтқаны жалғыз мен ғана емес екенмін. Я спускаю плохо людям на трассе. Ой, вам еще далеко. Да? Да. А вы на каком километре остановились? Ну, я, получается, вот здесь на развилке был. Это там, я не знаю, метров 400-500 от старта. И вот людям стало плохо на маршруте, вот двоих спускаю. Как часто бывает плохо людям, когда идут? Это вообще нас... Бывает, если нет акклиматизационного там момента какого-то. Если вот так бежать очень сильно со старта, то тоже может быть очень плохо. Нагрузка на сердце очень большая идет. И вот, пожалуйста, результат. А как нужно пройти вообще? Ну, идти средним темпом, а потом уже... Это как вот кроссмены бегают. Надо знать какие-то такие тактические моменты, что вот сначала вышел спокойным темпом, потом все сильнее, сильнее, сильнее. Перед финишем уже только можно бежать, да? Если будут силы. Скайранингтен бас жүлдені жеңіп алмаған күннің өзінде табиғатпен бір пәс сырласудың өзі үлкен демалыс. Абай Құнанбаев айтпаша, шыңқысан шымыр боласын дейді. Енді жастарды өскелең ұрпаққа осы тәрбиені беруде спортты жаңғырту мақсатында альпинизм саласында жарыс өтіп жатыр. Ұйымдастырушыларға осындай жарысты ұйымдастырғанына шын жүректен алғысымды білдіремін. Балдарға қандай тәрбие береді жалпы тау? Тау тәрбиесі өмір қауіпсіздігі, тіршілік қауіпсіздігі ол біріншіден. Екіншіден бұл өз-өзін жаңағы құтқару жағынан, бір-біріне көмектесу жағынан және де жаңағы далалы шатқалдарда қалай өмір сүру керектігін үйретеді. Сайрам өге мемлекеттік ұлттық табиғи паркі батыс Тянь-Шань тау жүйесінің солтүстік шығыс бөлігін қамтиды. Және өгем, Қаржантау, Боралдай, сонымен қатар Талас Алатауының солтүстік батыс бөктерін алып жатыр. Ұлттық парктің территориясынан өгем, Сайрамсу, Қасқасу, Біркөлік, Машат, Дау-Баба және Көкбұлақ өзендері ағып өтеді. Парк территориясында 7 табиғат зонасы бар. Шөлейттен бастап тау зонасына дейінгі, яғни онда өсімдіктің 1635 түрі, сүтқоректілердің 59 түрі, құстардың 300 түрі кездеседі. Парктің өсімдік әлемі өте ерекше. Ну, они прежде всего отличаются, вот знаете, такой вот прелестью. Посмотрите, вот здесь мы находимся, да, посмотрите, какая вокруг природа удивительная, да? Арчевые леса, здесь вот разнотравье, все цветение такое, богатство. Знаете, внизу такое, природа просто пышет, да? И в то же время, буквально, вот час ходьбы отсюда, час-два, полтора-два часа отсюда, мы попадаем в зону высокогорья, где ледники, где, так сказать, вечная мерзлота, да, где суровые условия какие-то. Вот эти горы наши хороши вот этим контрастом. Тот контраст, который быстро преодолевается. Не где-то, где надо, допустим, сутки-двое идти до ледников добираться или как-то. Здесь вот буквально мы доезжаем по асфальтированной дороге от Чимкента, полтора часа езды. И тут же, если мы начнем подниматься вверх, через два часа мы можем оказаться в зоне ледников. То есть совершенно в другом мире, в мире высокогорья.
3 сағат дегенде жарысқа қатысушылардың бір қатары шыңға да келіп жетті. Кейін лагерге қайтып, көңіл күйімен бөлісті. Сложность, ну, все прошло прекрасно. Наши сложности из 10 это дам семерку. Ну, потому что я являюсь профессиональным спортсменом. Ну, что сказать, парень, который до этого был чемпионом, тоже очень сильный. Ну, я тактически его выиграл, держался за ним в конце. Взял, ну, и на финише обогнал его. А это твоя первая вообще? Да, первый забег в горочку, первый скайранинг. Ну, что сказать, очень много эмоций, очень много царапин. Ух ты! Ну, это во время похода там очень этот, колючек много. Аты заңымыздың төл мейрамын жерлестеріміз осылай атап өтті. Табиғат, скайранинг, денсаулық, тамаша көңіл күй. Енді 42-тің 20-ларына осында қайта жиналамыз деп бір-бірімен уәделесті. Ал бүгінгі жарыс көпке дейін есімізде қалары даусыз. Первое место, первый участник нашей соревнований – Косак Сабыржан. Саяхаттауды армандап жүрмісіз? Бірақ қайда демалуды білмейсіз ғой? Біз керемет демалыс ұйымдастыра аламыз. Жаңа талап спорттық туристік фирмасы, Дубайға жалынды жолдамалар, үйлену тойына арналған саяхаттар, әлем чемпионаттарына баруды, теңіз жағалауындағы ұмытылмас тынығулардың және қызықты экскурсиялық турларды ұсынады. Экстремалды демалысты ұнатушылар үшін парашютпен секіру, атпен серуендеу, дайвинг және квадроциклдегі жарыстар. Жаңа талап спорттық туристік фирмасы. Олимпиадалық қарқынмен демал.